Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, егер де сіз жұмыссыз болған жағдайда, Шымкент қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасына жұмыссыздыққа тіркелуге мүмкіндігіңіз бар. Тіркелген жағдайда, біріншіден, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылған боласыз. Екіншіден, мамандығыңыз бойынша жұмысқа тұруға мүмкіндігіңіз бар. Үшіншіден, мамандығыңыз болмаған жағдайда, қысқа мерзімде жаңа маман иесі бола аласыз және сол жаңа мамандығыңызбен жұмысқа тұруға ықпал етіледі. Төртіншіден, сіз өзіңіздің кәсібіңізді ашып, жұмыс жасауыңызға ықпал етіледі. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылған азаматтар Алматы, Нұр Сұлтан, Шымкент және тағы басқа облыстарда кез келген ауруханаларда жоспарлы түрде жоғары технологиялық, қымбат және тағы басқа медициналық көмектерді тегін алуға мүмкіндіктеріңіз бар екенін назарларыңызға саламын. Аталған мүмкіндіктер сіздердің игілігіңіз үшін екендігін ескергеніңіз жөн.